Matay жазған ізгі хабар. 17-ші тарау. Иса осыдан 6 күннен кейін тек Петрді және Жақып пен оның інісі Жоханды ғана ертіп алып, бір биік таудың басына шықты. Сонда оның сыртқы түрі үш елшісінің көз алдарында өзгеріске түсті. Бет әлпеті күндей жарқырап, киімдері нұрланып, аппақ сәуле шашты. Кенеттен ежелде өмір сүрген Мұса пайғамбар мен Ілияс пайғамбар пайда болып Исамен сөйлесті. Сол кезде Петр Исаға: «Мырза, бұл жерде болғанымыз қандай жақсы. Біреуін сізге, біреуін Мұсаға, біреуін Ілиясқа арнап үш күрке құрайын» деп тіл қатты. Оның әлі де сөйлеп тұрған кезде кенеттен бір нұрлы бұлт оларға көлеңкесін түсіріп, бұлт ішінен: «Бұл менің сүйікті рухани ұлым, оған ризамын, оны тыңдаңдар» деген дауыс шықты. Мұны естіген шәкірттер қатты үрейленіп, етпеттерінен жерге құлай кетті. Бірақ Иса қастарына келіп, қолын тигізіп: «Тұрыңдар, қорықпаңдар» деп көңілдерін орнықтырды. Олар бастарын көтеріп, көздерін ашқанда, жалғыз Исадан басқа ешкімді көрмеді. Таудан түсіп бара жатқанда Иса оларға: «Көктен келген билеуші өлімнен қайта тірілгенше, бұл көргендерін туралы ешкімге тіс жармаңдар» деп тыйым салды. Кейінірек шәкірттер оған: «Сонда дін мұғалімдерінің алдымен Ілияс пайғамбар бұ дүниеге қайтып келуге тиіс деулері қалай» деген сұрақ қойды. Иса: «Ілиястың қайтып келіп бәрін қалпына келтіретіні рас. Бірақ сендерге айтам, Ілияс келген деді, алайда адамдар оны танымай, оған ойына келгендерін істеді. Көктен келген билеуші де солай олардың қолдарынан азап шегетін болады» деп жауап берді. Сонда шәкірттері оның шомылдыру рәсімін орындаған Жақия пайғамбар туралы айтып тұрғанын түсінді. Иса үш елшісімен таудың етегінде жиналған халыққа қайтып келді. Бір адам оның қасына жақындап, тізесін бүгіп тағзым етіп, былай деп өтінді: «Мырза, менің ұлымды аяй көріңіз. Оның ұстамасы бар, содан қатты азап шегеді. Жиі-жиі отқа да, суға да құлайды. Ұлымды шәкірттеріңізге әкелген едім, бірақ оны сауықтыру қолдарынан келмеді» Сонда Иса: «Ей, сенбейтін шындық жолынан тайған ұрпағай, қанша уақыт қастарыңда болмақпын» «Қанша уақыт сендерге төзбекпін» «Қане, баланы маған әкеліңдер» деді. Содан соң ол жынға қатаң бұйрық берді. Жын баланың денесінен шығып, ол сол сәттер сауығып кетті. Кейінірек шәкірттері оңашада Исаның қасына келіп:
Неліктен біз жынды қуып шығара алмадық? Деп сұрады. İsa оларға былай деді. Сенімдеріңнің жеткіліксіздігінен сендерге шындығын айтайын. Тіпті тарының түйіріндей ғана сенімдерің болса, мына тауға, бұл жерден ана жаққа көш десеңдер, ол көшер еді. Қолдарыңнан келмейтін ештеңе де болмас еді. Мұндай жындарды тек Құдайға сыйынып мінәжат етіп, ораза ұстаумен ғана қуып шығаруға болады. Олар Галилеяда бірге жүрген кезде İsa шәкірттеріне өз басынан өткізетіндері туралы былай деді. Көктен келген билеушіні адамдардың қолына ұстап береді. Оны өлтіреді. Бірақ үшінші күні ол қайта тіріледі. Сонда шәкірттерінің еңселері түсіп, қатты қапаланды. Олар Қапарнаумға келгенде, ғибадатқана үшін садақа ақшасын жинайтындар Петрге келіп, «Ұстаздарың ғибадатқана садақасын төлемей ме?» деп сұрады. Ол, «Иә, төлейді», деді. Петр үйге кірген соң, İsa оның алдын орап, «Шимон, қалай ойлайсың? Осы дүниелік патшалар алым-салықты кімнен жинайды? Өз халқынан ба, әлде бөтендерден бе?» деген сұрақ қойды. «Бөтендерден». «Сонымен өз халқы салықтан босатылған», деп тұжырымдады İsa. Алайда әлгі садақа жинаушыларды өкпелетпеу үшін көлге барып қармақ таста. Ілінген алғашқы балықтың аузын ашсаң, бір үлкен күміс теңгені табасың. Соны алып, оларға сен екеуіміз үшін бере сал», деп тапсырды. Матай жазған ізгі хабар, 18-ші тарау. Сол уақытта шәкірттері İsa'ның қасына келіп, «Құдай патшалығында кімнің жолы ең үлкен?» деген сұрақ қойды. İsa бір кішкентай баланы шақырып алып, орталарына тұрғызып қойды да былай деді. «Сендерге шындығын айтайын. Теріс пікірлеріңнен қайтып, бала сияқты, кіші пейіл болмасаңдар, Құдайдың патшалығына кіре алмайсыңдар. Кім өзін осы жас бала сияқты кіші тұтса, Құдай патшалығында соның жолы ең үлкен. Кім менің атымнан осындай бір сәбиді қабылдаса, соның мені де қабылдағаны. Ал кім маған сенетін осы кішкенелердің біреуін азғырып теріс жолға түсірсе, сол адам үшін мойнына диірменнің тасы байланып, теңіздің тұңғиығына батырылғаны жақсырақ болар еді-ау. Осы күні әр дүние адамдарды теріс жолға азғырғаны үшін қасіретке ұшырай. Азғыратын жағдайлардың болатыны сөзсіз. Бірақ азғыру кімнен шықса, сол қасіретке қалады». İsa сөзін жалғастырып, астарлап былай деді. «Егер сені өз қолың не аяғың секілді өте қажетті нәрсең күнәға азғырса, ол сен үшін шауып лақтырып тасталған сияқты жоқ болсын. Екі қол, екі аяқпен мәңгілік тозақ отына лақтырылғаннан гөрі, сыңар қол аяқпен мәңгілік өмірді емденгенің саған артық болар еді. Егер де сені көзің секілді өте құнды нәрсең күнәға азғырса, ол сен үшін ойып, лақтырып тасталған сияқты жоқ болсын. Екі көзіңмен тозақ отына лақтырылғаннан гөрі, сыңар көзбен мәңгілік өмірді емденгенің саған артық болар еді. Сақ болыңдар. Осы кішкенелердің бірде-біреуін менсінбей жүрмеңдер. Сендерге айтам, олардың періштелері көктегі әкемнің келбетін әрдайым көріп тұрады. Мен Құдай тағайындаған билеуші, тура жолдан адасып кеткендерді құтқаруға көктен келдім. Мынаған қалай қарайсыңдар? Бір бағушының 100 қойы болып, солардың біреуі адасып кетсе, ол не істемек? 99 қойын қырат басында қалдырып, адасып кеткеніңіз деп шықпай ма? Сендерге шын айтам. Оны тапса,
адаспаған 99-нан көрі табылған оған көбірек қуанады. Дәл сол сияқты. Көктегі әкелерің де осы кішкенелердің ешқайсының адасып, тозаққа түсуін қаламайды. Егер бауырласың саған қарсы күнә жасаса, оған барып, істегені туралы оңаша сөйлесіп, әшкереле. Егер де айтқаныңа құлақ асса, бауырласыңды қайтадан тапқаның. Ал егер тыңдамаса, қасыңа бір-екі кісі ертіп алып, оған тағы бар. Осылай әрбір сөз екі не үш куәгердің айтқандарымен дәлелденсін. Егер де оларға да құлақ аспаса, бұл туралы сенушілер қауымына айтып бер. Ал егер қауымды да тыңдамаса, онда оған Құдайға мойын сұнбайтын басқа ұлт адамына не күнәһар салықшыларға қарағандай қара. Сендерге шындығын айтам. Жер бетінде тыйым салғандарыңды да, рұқсат еткендеріңді де көктегі әкем бекітпек. Сендерге мынаны да айтам. Жер бетінде екеуін келісіп, қай нәрсені болса да, көктегі әкемнен сұрасаңдар, ол соны бермек. Өйткені екі-үш адам менің атымнан жиналса, мен де сол жерде араларыңда боламын. Сонда Петр Исаның қасына жақындап. Мырза, егер бауырласым маған қарсы күнә жасай берсе, оны неше рет кешіруім керек? Жеті ретке дейін бе? Деп сұрады. Иса, саған айтам, жеті емес, жеті қайтара 70 ретке дейін. Деп жауап берді. Құдай патшалығындағы жағдай мынаған ұқсас. Бір патша қызметкерлерінен есеп алмақшы болады. Есеп ала бастағанда, оның алдына 10,000 ат басындай күміске борышты қызметкерін алып келеді. Қарызын төлейтін ештеңесі болмағандықтан, патша оның өзін, әйелін, балашағасы мен мал мүлкін түгел сатып, содан түскен ақшамен қарызын өтеуге бұйырады. Сонда қызметкер патшаның аяғына жығылып, тақсыр, маған сәл мұрсат бере көріңіз, мен бәрін де төлеймін деп жалынады. Қызметкеріне жаны ашыған патша оны босатып, бүкіл қарызын да кешіреді. Қызметкер далаға шыққан соң, бір қызметтес жолдасын кездестіреді. Бұл адам оған тек 100 күміс теңгеге ғана борышты. Алайда қызметкер оны алқымынан алып, қылғындыра бастап, дәл қазір маған берешегіңді қайтар деп талап етеді. Қарыздар жолдасы аяғына жығылып, маған сәл мұрсат бере көр, мен бәрін де төлеймін деп жалынады. Бірақ ол күткісі келмей, әлгіні қарызын төлегенше түрмеге жапқызады. Мұны көрген өзге жолдастары қатты наразыланып, патшаға барып, болған оқиғаны айтып береді. Сонда патша сол қызметкерін шақырып алып. Әй, зұлым қызметші! Сен өтінгендіктен мен қарызыңды түгелдей кешірдім ғой. Ендеше сен де дәл солай жолдасыңды кешіруге тиіс емес пе едің, дейді. Патша қаһарланып, оны қарызын толық өтегенше жазалаушыларға тапсырады. Міне, егер сендер бауырластарыңның күнәлерін шын жүректен кешірмесеңдер, көктегі әкем әр қайсыларыңа да солай істемек.
Matay жазған ізгі хабар. 19-шы тарау. İsa осы айтқандарын тамамдаған соң, Галилеядан шығып, Яхудея аймағына, әрі Йордан өзенінің шығыс бетіне барды. Оның соңынан халық көпте беріп, İsa оларды сол жерде ауруларынан сауықтырды. Бірнеше парышылдар қасына келіп, İsa'nı сынақтан өткізбек болып, «Күйеуінің кез келген себептен әйелімен ажырасуына бола ма?» деген сұрақ қойды. İsa'nың жауабы мынау болды. «Сендер жаратқан иенің әуел бастанақ, адамды бірін еркек, бірін әйел қылып жаратқанын Тәуратта оқымап бедіңдер. Сол кезде ол былай деген. Сондықтан еркек әке шешесін тастап, әйеліне қосылады. Сөйтіп екеуі бір тұтас болады. Осылайша олар енді екеу емес, бір тұтас. Сонымен Құдай қосқанда адам баласы ажыратпасын». Парышылдар қарсылық білдіріп, «Олай болса, күйеуі арнайы куәлік қағазын жазып берсе, әйелімен ажырасуына болады деген ережені Мұса пайғамбар неге жазып қалдырған?» деді. İsa оларға былай деп жауап қатты. «Мұса, жүректеріңнің Құдайдың еркіне мойынсынбай қасарысқандығына бола әйелдеріңмен ажырасуға жол берген. Алайда әуел баста бұл олай болмаған еді. Сендерге айтам, кім жеңіл жүріске түспеген әйелімен ажырасып, басқаны алса, сол неке адалдығын бұзады. Күйеуімен ажырасқан әйелге үйленгенде неке адалдығын бұзады». Сонда шәкірттері, «Егер еркектің әйелінің алдындағы міндеті осындай болса, онда үйленбеген артық», деді. İsa, «Бұл айтқандарымды жұрттың бәрі емес, Құдай бұйырғандар ғана ұғалады. Себебі үйлене алмайтын түрлі адамдар бар. Кейбіреулері некеге жарамайтын болып туған, басқаларын кісілер сондай еткен. Ал тағы біреулері Құдай патшалығына көбірек қызмет ету үшін некеден бас тартқандар. Мұны ұғына алатындар ұғынсын», деп сөзін құртты. Жұрт İsa'ға балаларын алып келіп, одан қолын балалардың үстіне қойып, мінәжат етіп, бата берсін деп өтінді. Бірақ шәкірттері оларға тыйым салды. Ал İsa былай деді: «Балалардың маған келуіне жол беріңдер. Оларға кедергі жасамаңдар. Құдайдың патшалығы сондайлар үшін». Содан İsa бұл жас балалардың үстіне қолын қойып бата берді. Мұнан кейін сол жерден кетіп қалды. Сол кезде біреу İsa'ға келіп, «Ізгі ұстаз, мәңгілік өмірге ие болу үшін қандай игі істер істеуім керек?» деген сұрақ қойды. İsa оған, «Менен неге игілік туралы сұрайсың? Нағыз игілікті біреу ақ. Мәңгілік өмірге ие болу үшін оның өсиеттерін орындайтын бол», деп жауап берді. Әлгі кісі, «Қайсыларын?» деп сұрады. «Кісі өлтірме, неке адалдығын бұзба, ұрлық жасама, жалған куәлік берме, ата-анаңды сыйла, және өзіңді қалай сүйсең, маңайыңдағы адамды да солай сүй», деді İsa. Жігіт, «Бұлардың бәрінде жастайымнан орындап келем. Маған тағы не нәрсе жетіспейді?» дегенде İsa оған былай жауап берді: «Егер мүлтіксіз болғың келсе, барып мал мүлкіңді сатып, түскен ақшаны мұқтаждарға үлестіріп бер. Сонда сенің қазынаң көкте болады. Өзің қайтып келіп, шәкіртім болып соңымнан ер». Бұл сөзді естігенде жігіт еңсесі түсіп, қапаланып, сол жерден кетіп қалды. Себебі ол аса дәулетті болатын. Содан İsa шәкірттеріне қарап былай деді: «Сендерге шындығын айтам, байлардың Құдай патшалығына кіруі тым қиын. Тағы да айтам, байдың Құдай патшалығына кіруінен гөрі түйенің ине көзінен өтуі оңай». Мұны естіген шәкірттері қатты таңғалып, «Ендеше кім Құдайдың қаһарынан құтқарыла алады?» деген сауал қойды. İsa оларға қарап, «Бұл адамның қолынан келмейді, бірақ Құдайдың қолынан бәрі де келеді», деп жауап берді. Петр, «Міне, біз барлығын қалдырып, сіздің соңыңыздан еріп жүрміз. Сол үшін бізді не күтіп тұр?» деп сұрады. Сонда İsa былай деп жауап қатты: «Сендерге шындығын айтам, әлем жаңарған кезде мен билеуші ретінде көктен қайтып келіп, салтанатты тағымда отырғанда, сендер де 12 тақта отырып, Исраилдың 12 руына билік жүргізетін боласыңдар. Үй жайын, бауырларын, әке шешесін, бала шағасын, не жер суын маған бола қалдырған әркімге
қарымтасы 100 есе артығымен қайтарылады. Әрі ол мәңгілік өмірге ие болады. Сол заманда көптеген алдыңғы қатарлылар соңғылар болады. Ал соңғылар алдыңғы қатарға шығады. Матай жазған ізгі хабар. 20-шы тарау. Иса сөзін жалғастырып, былай деді. Құдай патшалығындағы жайт мынау сияқты. Бір қожайын таңсәріде жүзім бағына жұмысшы жалдау үшін үйінен шығыпты. Жұмысшылармен күніне бір күміс теңгеден төлейтін болып келісіп, оларды жүзімдігіне жібереді. Сағат 9-да қожайын қайтадан үйінен шығып, базардан әлі де жұмыссыз тұрған басқаларды көргенде, оларға «Сендер де жүзімдігіме барыңдар, тиісті ақыларыңды төлеймін» дейді. Олар да сонда кетеді. Қожайын түскі сағат 12 және 3 шамасында да солай істейді. Соңғы рет сағат 5-те барса, жұмыссыз тұрған тағы бірнеше адамды көріп, оларға былай деп тіл қатады. «Неліктен сендер күні бойы бос тұрсыңдар? Бізді ешкім жалдаған жоқ. Онда сендер де жүзімдігіме барыңдар» дейді қожайын. Кешке ол шаруашылығын басқарушысына жұмысшыларды шақырып, жалақыларын төле. Ең соңғыларынан бастап, алғашқы барғандармен аяқта деп тапсырады. Сонда сағат 5-те жалданғандар келіп, бір күміс теңгеден алады. Алғашқы болып келгендер көбірек алармыз деп үміттенгенмен, оларға да бірақ күміс теңгеден тиеді. Сон алған олар қожайынға өкпелеп, «Соңғылар бір сағат қана жұмыс істесе, біз осындай ыстықта күні бойы жұмыс істедік. Дегенмен сіз бәрімізге бірдей ақы төледіңіз» деп күңкілдейді. Қожайын біреуіне жауап қайтарып, «Достым, саған әділетсіздік жасаған жоқпын ғой. Әуел баста бір күміс теңгеге келіспеп бедік. Ендеше ақыңды алда кете бер. Соңынан жалданған мұналарға саған бергендей ақы төлеуді өзім қалап тұрмын. Әлде менің меншігімді өз қалауымша жұмсауға еркім жоқ па? Яки оларға жомарттық жасағанымды көре алмайсың ба» дейді. Осылайша соңғылар алдыңғы қатарға шығады. Ал алдыңғы қатарлылар соңғылар болады. Иерусалимге өрлеп бара жатқанда Иса, жолшыбай 12 шәкіртін бөлек шақырып алып, оларға өз басынан өткізетіндері туралы былай деді. «Енді Иерусалимге өрлеп бара жатырмыз. Сол жерде көктен келген билеушіні басты діни қызметкерлер мен дін мұғалімдеріне сатып кетеді. Олар оны өлімге кесіп, Құдайға мойын сұнбайтын басқа ұлт адамдарына ұстап береді. Солар оны мазақтап, қамшымен сабайды. Ақырында айқышқа шегелеп өлтіреді. Алайда ол үшінші күні қайта тіріледі. Сол уақытта Зебедейдің әйелі ұлдарын ертіп, Исаның қасына келді. Әйел бір өтініш білдірмек болып, оған тізе бүгіп тағзым етті. Иса, «Сіз не қалайсыз?» деп сұрады. Әйел, «Патшалығыңызда осы екі ұлымның біреуіне оң, екіншісіне сол жағыңызда отыруды бұйырсаңыз екен» деген тілек білдірді. Алайда Иса жауап беріп, «Не сұрап тұрғандарыңды ұқпайсыңдар. Мен Құдайдың қаһарына толы тостағаннан ішпекпін. Ал сендер солай істей аласыңдар ма?» деді. Екі шәкірт, «Иә, істей аламыз» дегенде Иса, «Мен шетін тостағаннан сендер де шетін боласыңдар. Бірақ оң мен сол жағыма отыруға тағайындау
менің қолымды емес. Көктегі әкем кімге дайындаған болса, солар отырады. Деп сөзін аяқтады. Қалған он елші мұны естігенде екі ағайынды жігітке қатты наразы болды. Иса оларды қасына шақырып алып, былай деді. Билеушілері қол астындағы халықтарды билеп төстейді. Төрелері де соларға қатаң әмір жүргізеді. Соны білесіңдер. Бірақ сендердің араларыңда ондай болмасын. Керісінше, қайсың ұлы болғысы келсе, сол өзгелеріңе қызмет ете берсін. Қайсың ең бастыларың болғысы келсе, сол сендерге қол іспетті қызмет ете берсін. Осы сияқты мен де Құдай тағайындаған билеуші бола тұра, өзіме қызмет еткізуге емес, өзім қызмет етіп, көптеген адамдардың азаттық төлемін өтеу үшін жанымды қиюға осы дүниеге келдім. Иса шәкірттерімен Ерихон қаласынан шыққанда, оның соңынан халықтың үлкен тобы ілесті. Сонда жол жиегінде отырған екі соқыр кісі қастарынан Исаның өтіп бара жатқанын естіп, «Тақсар, Дәуіттің ұрпағы, бізге рахым ете көріңіз!» деп айқайлады. Халық оларға ұрсып, үндемеуге бұйырды. Бірақ екеуі одан бетер айқайлап, «Уа, тақсыр, Дәуіттің ұрпағы, бізге рахметі көріңіз!» деп жалбарынды. Иса тоқтай қалып, оларды қасына шақырып, «Өздеріңе не істегенімді қалайсыңдар?» деп сұрады. Олар, «Тақсыр, көзімізді аша көріңіз!» деп өтінді. Иса оларға жанашып, көздеріне қолын тигізді. Сол сәтте көздері ашылып, көретін болды. Содан олар Исаға еріп жолға шықты. Матай жазған ізгі хабар 21-ші тарау. Осылай Иса мен шәкірттері Иерусалимге таяп Зәйтін тауының беткейіндегі Бетфаге ауылына жақындап келді. Сонда Иса екі шәкіртін жұмсап, оларға мынадай тапсырма берді. Қарсалдарындағы ауылға барыңдар. Оған кірген бойда байлаулы тұрған бір ұрғашы есекті, және қасында тұрған тайқарды көресіңдер. Соларды шешіп алып келіңдер. Егер біреу сендерге бірдеңе дей қалса, оған «Бұлар мырзамызға керек» деп жауап беріңдер. Сонда ол дереу жібере салады. Осының бәрі орындалғанда, ежелде Зәкәрия пайғамбар айтқан мына тәрізді сөздер жүзеге асты. «Сион халқына мынаны айтыңдар. Қара, сенің патшаң саған келе жатыр. Ол кішпейілділікпен есекке мініп, тайқардың жүк таситын бір жас көліктің үстінде отыр». Екі шәкірт барып, Исаның тапсырғандай істеп, ұрғашы есек пен тайқарды алып келді. Олар үстіне шапандарын жапқаннан кейін, Иса тайқарға мінді. Халықтың көбі жамылғыларын жолға жайса, өзгелері ағаштан бұтақшалар кесіп алып, соларды төсеп отырды. Алдартынан еріп жүрген қалың топтар қатты дауыспен былай деп айғай салды. «Дәуіттің ұрпағы үшін Тәңір ие мадақталсын!
Şaratkan'nın atınan gelecekkan, patşa jarılkangan. Zangar aspanda, Şaratkan yem adaktalsın. İsa, Yerusalim'e kırgın gezde bükül kala tolkap, halıq, bul kim özü? Dep surastı. Oğan erip jürgen kalın toptar. Bul İsa, Galileya'dağı Nazaret'ten çıkan paygambar. Dep jawap kayırdı. İsa ibadat kananın alanına kirgen son, ondağı satuşlar men aluşlardan bärin de quup çıkardı. Akşa ayırbastavuşlardan stüldür men, kögörşin satuşlardan orduktarın aldarın bastadı. Оларға киелі жазбаларда менің киелі үйім мінажат ететін үй деп аталатын болады делінген. Бірақ сендер оны қарақшылар ордасына айналдырғансыңдар деп қатаң ескертті. Соқырлар мен ақсақтар ғибадатханада оның қасына жиналып, Иса оларды салыптырды. Алайда басты діни қызметкерлер мен дін мұғалімдері Исаның жасаған тамаша істерін және балалардың ғибадатхана алаңында Дәуіттің ұрпағы үшін Тәңір ие мадақталсын деп айқайлағанын көріп естігенде ашуланды. Олар Исаға «Бұлардың не деп жатқандарын естіп тұрсыз ба?» деп наразылықтарын білдірді. Ал Иса Әрине естіп тұрмын. Сіздер заборда балалардың кішкене бөбектердің аузымен өзіңді дәріптетесің деп жазылғанды ешқашан оқымап бедіңіздер? Деп жауап қайтарды. Содан кейін Иса ғибадат қанадағы халықты қалдырып, қаладан шығып, Бетанияда түнеді. Ертеңгісін қалаға қайтып келе жатқанда, Исаның қарны ашты. Жол бойында ол бір інжір ағашын көріп, қасына барды. Бірақ одан жапырақтан өзге ештеңе таппады. Сонда Иса, «Бұдан былай, мәңгі ешқандай жемісің болмасын», деді. Інжір ағашы, бірден қурап қалды. Мұны көрген шәкірттері қайран қалып, өз ара «Ағаш қалайша бірден қурап қалды?» деп сұрасты. Иса «Сендерге шындығын айтам. Егер еш күмәнсіз Құдайға сенсеңдер, менің осы ағашқа істегенімнен де зор нәрсені істейтін боласыңдар. Мына тауға орныңнан көтеріліп теңізге лақтырыл десеңдер, сол орындалады. Құдайға сеніммен сыйынып, оның еркіне сай нені сұрасаңдар да, одан аласыңдар. Деп жауап берді. Содан соң Иса ғибадатханаға кірді. Жұртқа тағылым беріп жатқан оның қасына, елдің басты діни қызметкерлері мен рубасылары жақындап, «Бұл істерді қандай билікпен істеп жүрсіз?»
Сізге мұндай билікті кім берді? Деген сауал қойды. Исаның жауабы мынау болды. Мен де сіздерге бір сұрақ қояйын. Соған жауап берсеңіздер, онда бұл істерді қандай билікпен істеп жүргенімді айтып берем. Жақияның орындаған шомылдыру рәсімі қайдан болып еді? Көктің еркімен бе, әлде адамның еркімен бе? Олар өз ара пікірлесіп. Егер көктің еркімен десек, ол бізден ендеше жақияның уағызына неге сенбедіңіздер деп сұрайды. Ал адам еркімен десек, халықтың наразылығына ұшыраймыз деп қаймығамыз. Барлығы жақияның пайғамбар болғанына сенеді ғой. Десті. Сондықтан олар Исаға, «Оны білмейміз», деп жауап берді. Иса, «Олай болса, мен де бұл істерді қандай билікпен істеп жүргенімді айтпаймын», деп кесіп айтты. Ал мына оқиғаға қалай қарайсыздар? Бір адамның екі ұлы болыпты. Ол біреуіне келіп, «Олым, бүгін жүзімдікке барып жұмыс істеш» деп тапсырғанда, баласы «Барғым келмейді» деп жауап қайырады. Дегенмен кейінірек онысына өкініп жұмысқа барады. Әкесі екіншісіне келіп те дәл солай дейді. Бұл «Жарайды әке, барамын» деп жауап берсе де бармай қояды. Осы екеуінің қайсысы әкесінің еркін орындады? Деп сұрады Иса. Ел басшылары «Біріншісі!» деп жауап бергенде ол былай деді. «Ендіше сіздерге шындығын айтайын. Құдай патшалығына сіздерден бұрын теріс жолдан қайтқан салықшылар мен азғын әйелдер кірмек. Себебі Жақия әділдік жолын көрсетуге келгенде оған сенбедіңіздер. Бірақ салықшылар мен азғын әйелдер оған сенім артты. Ал сіздер тіпті мұны көргеннен кейін де теріс жолдан қайтпадыңыздар, әрі оған сенбедіңіздер. Тағы бір астарлы әңгімені тыңдаңыздар. Бір қожайын жүзім бағын отырғызады. Оны дуалмен қоршап қояды. Әрі жүзім шырынын сығып алуға арналған шұңқыр қазып жасап, күзет мұнарасында салады. Кейін бағын жүзімшілерге жалға тапсырып, өзі басқа жаққа сапарға аттанады. Жеміс піскен мезгілде бақтың иесі өнімінен өзіне тиісті үлесін алу үшін қызметшілерін жұмсайды. Бірақ жүзімшілер қызметшілерді ұстап алады. Біреуін ұрып соғып, өзгесін өлтіріп, тағы біреуін таспен атқылайды. Қожайын бұрынғыдан да көбірек қызметшілерін жібереді. Бірақ әлгілер оларға да алдындағыдай істейді. Ақыр соңында қожайын менің ұлымнан қаймығар деп ойлап, оларға өз ұлын жұмсайды. Бірақ жүзімшілер ұлын көргенде өзара «Бұл мұрагер ғой, қане жүріңдер, оны өлтіріп мұрасына ие болайық» деседі. Оны ұстап алып, бақ сыртына алып шығып өлтіріп тастайды. Енді жүзімдіктің иесі келгенде осы жүзімшілерге не істемек? Тыңдап тұрғандар Исаға «Ол зұлымдарды азаптап өлтіріп, бағын басқаларға тапсырмақ. Солар мерзімі жеткенде оған тиісті өнімін беретін болады», деп жауап берді. Сонда Иса былай деді. «Киелі жазбадан мынаны ешқашан оқымап бедіңіздер. Құрылысшылар менсінбеген тас енді үйдің басты іргетасына айналды. Жаратқанның өзі соны істеді. Көз алдымызда бұл керемет болды. Сондықтан да сіздерге айтам. Құдай өз патшалығын сіздерден тартып алып, басқа бір халыққа тапсырмақ. Олар оның өнімін беріп тұратын болады. Ал әлгі тасқа сүрініп құлаған әркім талқандалады. Әрі осы тас үстіне құлағандар жаншылып қалады». Астарлы әңгімелерін тыңдаған басты діни қызметкерлер мен парышшылдар Исаның өздері туралы айтқанын ұғып, оны тұтқындамақ болды. Алайда Исаны пайғамбар деп қадір тұтқан халықтан қорқып, соған батылдары бармады.